2024 жыл. Ұлы жылы қандай болады? Әрбір жылдың өзіндік мінезі бар. Қазақтың жыл санауы бойынша, алда келе жатқан 2024 жыл ұлы жылына кіреді. Ал әр жылдың өзіне тән мінезі, ерекшелігі болады. Ұлы жылының ерекшелігі. Ұлы суда жүретін болғандықтан, бұл жылы құрғақшылық болмайды. Жыл тыныштықпен, береке молшылықпен өткен. Түркі жұрты оның ішінде қазақтарда ұлы жылы астық, шөп мол болады деп жорамалдаған. Соған қарағанда, бұл халық үшін жайлы, жұмсақ жылдар қатарынан орын алса керек. Кей жылдары ұлу да жайсыз келіп отырған. Оған Бейімбет Майлиннің ұлу деген өлеңі дәлел болады. 1917 жылы жарық көрген. Ұлу келіп көтерді елдің обалын. Мал жұтатып, сынын алды қораны. Нақ ұлудай ұлытқан жоқ қазақта, атшы ұлы былтыр өткен қоянның. 1916 жылы ұлт азаттық көтеріліс. Қазақстандағы байлардың мүлкін тәркілеп, өздерін Сібірге жер аударған 1928 жылғы Голощекиндік кәмпеске де ұлы жылында болған. Дегенмен, ұлы жылы өте жайлы, жұмсақ жыл болып есептеледі. Стихиялық белгісі ағаш, бейбіт өмірді сүретін, жайлы, тыныштықты жаны қалайтын. Ақылды да зерек адамдар осы жылы туады деседі. Кемшілігі тез ренжігіш, қырсықтау келеді. Жыл қайыру. Қазақта жыл қайыру, яғни санау 12 жылдан тұрады. Ол жылдарды ата-бабамыз бір мүшел деп білген. Бір мүшелдің жылдары 12 түрлі аң мен жануарлардың атымен аталған. Біріншісі тышқан жылы, екінші сиыр, үшінші барыс, төртінші қоян, бесінші ұлу, алтыншы жылан, жетінші жылқы, сегізінші қой, тоғызыншы мешін, оныншы тауық, он бірінші ит, он екінші доң жылы. Әрбір жануардың жылы наурызда кіреді. Әр мүшел аяқталып, екіншісі басталғанда, он үшінші жыл тағы да тышқаннан саналып, есеп қайта ашылады. Бірінші мүшел 13 жас, содан кейін 12 жылдан қосыла береді. Әрбір жылдың өзіндік мінезі бар. Ғұлама шипагер өте бойдақ Тілеуқабылұлы 15-ші ғасырда жазған шипагерлік баян кітабында жыл атауларына өз сипаттамасын берген. Сумақы тышқан, маңғаз сиыр, айбар барыс, секем қоян, сумаң жылан, тұлпар жылқы, ертек ұлу, шопан қой, мешін-мешін, айтақ ит, шақырауық тауық, қорысқы доңыз деп жазды ол. Зерттеушілердің айтуынша, ежелгі көшпенділер хайуандық күндізбені қытайлардан қабылдап алған көрінеді. Алайда, бұл күндізбе толығымен көшірілмеген, оның өзіндік ерекшеліктері бар. Мәселен, Қытайда маймыл жылы, көшпенділерде мешін жыл деп аталады. Ал айдақар жылының ұлуға айналуы туралы екі болжам бар. Қай уақытта да ауа райына тәуелді көшпенділер көбіне жазы қуаңшылықпен, қысы жұтпен есте қалған қоян жылынан кейінгі жылға жауын шашын мол болсын деген ырыммен сұлу жерде өмір сүретін ұлудың атын берсе керекті. Екінші болжам бойынша, айдақар қытай тілінде лун деп аталады екен. Ұлу сөзі осы лун сөзінен шығуы мүмкін. Ұлулар туралы қызықты деректер. Ұлулар соқыр және саңырау. Олар тек жарық пен қараңғылықты ғана ажыратады, ал бір-бірімен жанасу арқылы байланысады. Ұлулар орташа есеппен 15 жыл өмір сүреді. Қызықты деректер. Қолайсыз жағдай кезінде 6 айлық ұйқыға кете алады. 1 минуттың ішінде 7 сантиметр қашықтықты жүріп өтеді. Ұрпақ қалдыру үшін серіктес қажет емес. Өз салмағынан 10 есе ауыр затты тасымалдай алады. Ұлудың етіндегі ақуыз мөлшері тауықтың жұмыртқасынан көп. Тістерінің саны кез келген акуладан көп. Өмірлік тәжірибесіне сүйене отырып шешім қабылдай алады. Ең үлкен түрі австриялық ұлу, салмағы 40 келі, ал ұзындығы 30 сантиметрге дейін жетеді. Эволюция теориясының негізін қалаушы Чарльз Дарвин, ұлулар кез келген жағдайға бейімделе алатын тіршілік формасы екенін мәлімдеген болатын. Құрметті достар, егер де бастаған істеріңіз алға баспай, ұйқы қашып, жиі мазасызданып жүрсеңіздер, тазару емінен өтуге шақырамыз. Тазару емі адам бойындағы жаман негативтерді, тіл көзді, қарғыс пен қара дуаны жойып, адамның жолын ашады. Емге тіркеу жақында тоқтайды. Тіркелу үшін WhatsApp-қа жазыңыздар. WhatsApp нөмір 8-700-212-47-25. Жаңа жылды тіл көзсіз, қара дуасыз, негативсіз бастаңыздар.